Алматыда 13 адамның өмірін қиған хостелдегі өртке қатысты тергеу аяқталып, іс сотқа жіберілді. Айып тағылған 2 адам енді Алмалы аудандық сотында жауап бермек. Олардың бірі бұрынғы қару-жарақ дүкенін қайта жабдықтап, хостелге айналдырған азамат, ал екіншісі сол ғимаратта өрт дабылын орнатқан фирма басшысы екен. Дерек қылмыстық кодекстің өрт қауіпсіздігі талаптарын бұзу бабы бойынша тіркеліп отыр. Айыпталушылардың кінәсі дәлелденген жағдайда олар 3-тен 10 жылға дейін бас бостандықтарынан айырылуы мүмкін. Еске салса, қайғылы оқиға былтыр 30 қараша күні Шәріпов көшесіндегі хостелде болған. Негізінен студенттер мен өзге қалалардан келген жастар тұрып жатқан нысанда өрт шығып, жалын құрсауы мен көк түтіннің ортасынан шыға алмаған 13 адам бақилық болған. Марқұмдардың 2-і тіпті Ресей, 2-і Өзбекстан, ал қалған Қазақстан азаматы. Көп ұзамай хостелдің иесі ұсталып, қамауға алынған еді.